Теле2 признана лучшей 5G сетью в Казахстане на основе показателя Speedtest Connectivity Score от Ookla. За такими победами всегда стоят люди, наши инженеры. Каждая строчка в рейтинге — это их старание, внимание к мелочам и любовь к тому, что они делают. Мы решили поговорить с ними, чтобы показать тех, кто делает эту сеть сильной, кто следит, чтобы интернет был быстрым, а связь не подводила. Ассалаумағалейкум. Біріншіден, есімім Дастан болады. Толық аты жөнім Бақтияр Дастан Бақтиярлы. Осы компанияда жетекші инженер лауазымында қызмет атқарамын. Келіп кеткендерді қоссақ, 2018 жылдан бері жұмыс жасап жатырмын. Я Капитанов Дмитрий Михайлович. Работаю в компании Теле2 Altel, Mobile Telecom Service, ведущим инженером группы модернизации технического контроля. В компании именно в этой я работаю уже 8 лет. Негізінен жұмыс күні бір күн бұрын жоспарланады. Демек, бүгін мысалы кешке жақын болса, келесі күнге жұмысты жоспарлаймыз. Сол жоспарлаудан басталады. Таңертең жұмысқа келген соң 9-дан басталады. Күнделікті медициналық қаралу, демек, медосмотр дейміз ғой. Содан өтуден басталады. Медосмотрдан өткен соң күнделікті өзіміздің штаттағы инженерлерден баяндамалар тыңдалады. Және соларды жұмысқа жіберу, техникалық қауіпсіздік ережелерінен нұсқаулықтар өткіземіз. Рабочий день начинается с того, что каждое утро мы проходим медицинский осмотр. После этого мы идем, переодеваемся в комнату, где положено. Затем ночная смена передает нам информацию по поводу работоспособности сети, где и как работает. Согласно этому мы у них берем информацию и готовимся к выезду. Заранее мы уже примерно понимаем, что нам предстоит делать. Берем с собой дополнительное оборудование. Приезжаем на базовую станцию, делаем визуальный осмотр, соблюдая все правила техники безопасности. После этого приступаем к работе непосредственно. Если есть возможность устранить своими силами по месту, мы восстанавливаем базовую станцию работоспособности. Если такого нету, мы заказываем дополнительное оборудование, и после получения оборудования со склада мы приступаем к восстановлению поломки. Негізі қиындықтар Алматыда биік ғимараттардың болуы, халықтың көбі негізінде радиофобиямен әлі де бар, әлі де қорқады. Негізінде радиофобия қайдан пайда болады? Бәрі түсініспеушіліктен ғой. Бәрі айтып жатады. Үйінде қолданып жатқан микроволновка сол толқынды шығарады ғой. Қолында ұстап жүрген телефонда сол толқынды шығарады. Кез келген база станцияны салып, орнатып, эксплуатацияға берердің алдында сес келіп, оның замер жасайды былайша айтқанда. Адамның өміріне, адамның денсаулығына зияны бар ма, жоқ па, сол заключение береді ғой былайша айтқанда. Біз енді соған сенеміз. Сотовый связь дегеннің өзі, былай ойлап қарасаң, не себепті сотовый связь дейді? Сотый деген сөз бұл араның ұясы. Балауыз дейміз ғой, кішкентай. Кішкентай ұяштар бір-бірімен қалай байланысады? Тура сондай байланысты. Каждый базовый станция бір-бірімен байланыста тұр. Демек, әрбір базовый станция бір-бірімен байланыста болған себептен бұлар общий информацияны бір-бірінен өткізіп, жаңағы центральный коммутаторларға жібереді, декодтап, кодтап. Сол жерден арғы тарайды. Абонент телефонмен төменде тұрып звондаған кезде одан кеткен сигнал антеннаға келеді, антенна түрлендіріліп түсіп, жаңа бибилдер арқылы тарайды. Қысқаша солай да. Оны тереңдеп кете берсек кете береміз ғой. Егер идеальный условияда ауылды қарайтын болсақ, ұстай береді. 10-15 километрге шейін ұстай береді да. Жақсы ситуация, табиғи жаңағы факторлар әсері жоқ болса. 5G-дікі неғұрлым жақын болады да. Өйткені жерде үлкен жиіліктер жүреді, үлкен форматта, үлкен пакеттер қозғалады ғой. Былайша айтқанда декодтар, кодирование. Қалада мүмкіндігінше неғұрлым жақын аралықта орналасқан базалық станциялар болса, сол жерде жаңағы белые пятна дейді, орысша байланыстың болмайтын жерлер болады, көлеңкелі жерлер. Сол жерлерді жоғалту үшін, мүмкіндігінде азайту үшін осындай базалық станциялар неғұрлым көп болса, соғұрлым бізде ғаламторға шығу мүмкіндігі, жылдамдық бәрі жақсы болады. Это мобильная базовая станция, передвижная, которая обеспечивает сотовую связь в больших скоплениях абонентов. Она работает по принципу сотовой связи переносной. Работает от форенда, который находится у нас тут наверху, релейка. Согласно этому она получает сигнал и передает уже на саму базовую станцию, помогая тем самым другим базовым станциям разгрузиться, чтобы абоненты вовремя получали хорошую связь и отличный интернет. Базовая станция появилась в нашей компании около 5 лет назад. Она у нас не в единственном экземпляре, также базовые станции у нас такие мобильные, переносные находятся на севере, в Астане в частности.
Вот. Используется она регулярно, потому что происходит много событий, которые связаны с тем, чтобы сеть поддерживать. Она независима, нет от кого, она работает автономно, у нее есть свое дизель-генераторное устройство, которое непосредственно подает электропитание на базовую станцию. Также она рассчитана на тяжелые условия, у нее находится внутри кондиционер и система обогревания. Сейчас мы находимся на центральной площади, где непосредственно каждый год в нашем государстве происходит марафон, и тем самым получается большое скопление количества абонентов, также людей. Для того, чтобы людям было комфортно общаться по телефону и по видео, мы устанавливаем эти базовые станции. Также мы их устанавливаем на футбольных матчах и мероприятиях разного образа. Артымызда тұрған құрылғы шатыр үстінде орналастырылған, трипортта орналастырылған антенна фидерное устройство дейміз. Мына төменде көріп отырғандарыңыз бұлар РРУ, радио толқындарды оптикалық толқындарға алмастыру құрылғысы. Одан жоғарыға кеткен қарап отырсақ, бұл жерде секторный антенналар бар. Кез келген базалық станцияда 3 сектордан тұрады. Сектор дегеніміз 120 градустан жетеді. Қамту аймағы. Бұл жерде 6 антенна тұруы да мүмкін, 3 антенна да тұруы мүмкін. Әрбір технологияға арналған антенналар болады. Жаңада айтып өткендей, бұл РРУ-лардан антенналардың арасындағы мына джампермен қосындылар. Бұл жерде электромагнит толқындар келген кезде олар мына РРУ-дің ішінде түрлендіргіштердің арқасында электромагнит құбылыс жарық сәулесіне айналып, сол арқылы төмендегі базалық станцияның негізгі құрылғысы BBU-ға барады. Ол жерде түрлендіріліп және декодтарып, кодтанып, ары қарай желіге қосылады. Қысқаша осы базалық станциялардың көбінің құрылғысы осылай. Әдетте шатырда орналасады. Одан бөлек антенна мачтовый сооружение дейміз, болмаса вышкаларда сол жерде орналасады. Неғұрлым биік орналасса, соғұрлым сигналдардың жұтылуы, шағылысуына кедергі азырақ болады. Кез келген үйдің қабырғаларының қалыңдығы болсын, бұл жерде әр технологияның өзінің жиілігімен жұмыс жасағандықтан 2G, 3G, допустим, бетонный стеналардан өтіп іште ұстап тұрғанымен, ол жерде 5G-дің жиілігі өтпеуі мүмкін. Оның жиілігі әсері басқаша болады. Және бұл кездерде 5G-ді күшейткіш, кішкентай құрылғылар қойылады ғой, солар арқылы жұмыс жасайды. Жұтылу дегеніміз сол, кәдімгі жиілік, кез келген информация жиілікпен беріледі. Айналамызды қоршаған ортаның бәрі жиілік. Жиілік дегеніміз электр толқындардың 1 секундта ұрып өтуі ғой, былайша айтқанда рентгендегі сияқты. Егер жалпы түсініктеме берген болсам, жеткізе алған болсам осы. Жұтылу дегеніміз осы, шағылысу деген осы. Жұтылу сигнал келді, твердый телодан өте алмай қалды, ол жұтылды. Шағылысу деген көбінесе мына реликілерде қолданылады, болмаса басқа жерде болады. Үлкен ұзақ расстояниеде қойған кезде кейде судың өзі, көлдің өзі шағылысу эффектісін береді. Келген сигнал шағылысып басқа жаққа береді. Мына жерде турасы қасымызда тұрған кез келген зданиядан барған сигнал шағылысады, немесе жұтылады. Сол себепті бізде связьдің тұрақтылығы, белый пятна дегеніміз содан әсер етеді. Фактически она не отличается от любой базовой сотовой станции. Она единственное, что она мобильная. Можно ее сегодня поставить здесь, завтра поставить в другом месте. Функционал у нее точно такой же, как у стандартной базовой станции, которая находится в нашем городе и в других городах. Ну, наши ребята непосредственно, все инженера, которые находятся в службе эксплуатации и вообще в составе команды Теле2, работают и зимой, и летом в любых условиях, независимо от погодных. Ситуации разные бывают. Бывает высота большая, на ней работаешь тоже не просто, как говорится, со страховкой, ну, как положено, в альпинистской с полиспасом. Не всегда же происходит на ровных крышах, скажем так, монтаж и аварийно-восстановительные работы. Также работали на Коктюбе, телебашне, 365 метров, на этой высоте бывает, в принципе, экстремальная ситуация. Наши инженера, они на все готовы, без проблем. Также у всех имеются документы по верхолазным работам, по технике безопасности, по пожарной безопасности. Все ребята физически подготовлены, каждое утро проходим медосмотры, как положено. Занимаемся спортом. Но я бы описал свою работу, пожалуй, 3 словами. Это выдержка, профессионализм, терпение. Жұмысымыз байланыс болғаннан кейін байланыс, биіктік, қауіпсіздік. Вышкалар ғой, жерден жоғары биіктік. Бізді мақтайды да, даттайтын да кездер болады ғой. Қай кезде базалық станциялар ақаусыз жұмыс жасап тұрса, бәрі мақтайды.
Ал енді біздің тарапымыздан, біздің қолымыздан жаңа бізге әсер етпейтін факторлар бар ғой. Ауа райы қолайсыздығы, желідегі электр желілеріндегі ақаулар. Ол кездерде көп адамдар түсіне бермейді, әрине даттайды, связь жоқ болғаннан кейін. Біз мүмкіндігінше связь жасауға тырысамыз. Мы благодарность, так сказать, получаем от людей, когда устанавливаем, особенно в отдаленных районах, скажем так, поселках, там люди просто выходят, благодарят, что на данный момент у них появляется сотовая связь. И когда, допустим, даже с 2G на 3 переходили, G на 4G переходим, люди непосредственно, обычные обыватели говорят: спасибо, в школах легче людям учиться, экзамены сдавать. Есть такое обязательно. Әрине бұл біздің күнделікті осы команданың базалық станциялардың, желілердің абоненттерімізге тұрақты ұсынылуымен істеп жатқан жұмысымыздың жемісі деп білеміз. Абоненттерден бізге қайтқан кері байланыс ретінде қабылдаймыз. Бізге бастысы нәтиже. И насколько я понимаю, это заслуга всей нашей компании, непосредственно всех людей, которые работают в нашем дружном коллективе. Главное не награда, главное участие, а награда это как уже бонусом за то, что люди много сделали. Енді бұл қазіргі ақпараттық заманда, цифрлы заманда бізге қарағанда жасөспірімдер мен жастар бізден көбірек түсінеді. Ол бала-шағамыз бар, достарымыз бар. Оның бәрі күнделікті қолдарында қолданып жүрген ұялы телефондары мен үйде көріп отырған телевизорлерінен байқалады. Байланыс үзілсе, сол жерде кім керек? Әрине инженерлер керек. Сол себепті олар біледі. Демек, базалық станциялардың жұмыс жасап тұруына тікелей қызмет атқаратынымызды солай түсіндіреміз. Ну, я объясняю тем, что я работаю для того, чтобы все люди, в том числе и мои близкие и знакомые, пользовались сотовой связью в этом направлении. Мамандық таңдау процесінде негізінде менің жалпы бағытым инженер-энергетик. Байланыс саласына мен әскерден кейін келдім. Әскерде осы байланыс саласының маңыздылығын начальник связи лауазымында атқарылықтан байланыс бастығы ғой. Сол кезде көрдім да нәтижесін. Байланыс ол ең бірінші ақпаратты жеткізу. Ақпаратсыз жерде, байланыс жоқ жерде бәрі тұрақталып қалатынына көз жеткіздім. Содан кейін осы жұмыс саласына келдім. Для меня было интересно, как работает вообще система связи, скажем так, беспроводная система. Она работает. Вроде ты ничего не видишь, а все работает. Скажем так, в мое время еще таксофоны были. И со временем, пока я, скажем, начинал монтажником, ну и так далее, начиналась сотовая связь. Изначально ставили спутниковые каналы, через спутниковые каналы переходила связь на сотовые каналы. После этого стало 3, 4. И в данный момент, начиная с учетом того, что начинал, скажем так, с таксофонов, в данный момент занимаюсь 5G, современными технологиями. Иду со временем в ногу. Мне это нравится. Студенттік кезде пейджерден басталды ғой, бәрімізде кірпіш телефон болды ғой, содан басталды. Әрине содан бастап бұл құрылғылар қалай жұмыс жасайды, онымен кім жұмыс атқарады, кімдер бұларды жұмыс істеп тұрғанына ықпал етеді деген сияқты ақпараттық, ағымдық желідегі ақаулар қалай жасалынады. Осыдан бастап қызығушылық басталды әрине. 2018 жылдардан бастап инженер лауазымынан бастадық. Инженер лауазымында жұмыс жасадық. Ағымдағы өзіміздің базалық станцияларды күнделікті обслуживание дейміз, содан бастадық. 2018-де солай басталды да, 2022 жылдары мына үлкен фестивальдерге қатыстық. Сол жерлерде өзіміздің жұмысымыздың еңбегін бағаланғанын көрдік. Одан кейін мына осы лауазымға отырғанына 1,5 жылдай болыпты, ойлап қарасам. Алматы қаласы 4 кластерден тұрады. 4 бөлікке бөліп, жаңағы шұғыл түрде әрекет ету үшін кез келген базалық станциядағы ақауларға аймақтық бөлікке бөліп алғанбыз. Сол өзімізде қазір 2 кластер дейтін бағытымыз бар. Осы Алматының Медеу ауданынан бастап түпкі бұрышы Нарынқол бар, Райымбек ауданы, сосын мына Шонжы, Жаркент. Сол бағытты түгел біздің жігіттер қарайды. Күнделікті ағымдағы жұмыстар. Жаңа базалық станциялар салынып жатыр ғой бізде. Отдел стройки салады мысалы. Сол базалық станцияларды мына эксплуатацияға қабылдау процестерін өзіміз жүргіземіз. Күнделікті мониторингтен басталады, және де әрқайсысын әр инженерлік топқа күнделікті 4 адам, 5 адам жұмысқа шығып отырса, соларға тапсырма бөлініп беріледі. Мониторинг жасаймыз. Жұмысты ұйымдастырамыз ғой. Ұзын сөздің қысқасы. Және бақылап отырамыз. Мы берем с собой штатный набор инструментов, в который входит определенное
инструменты, которыми мы пользуемся повседневно. То есть это набор отверток, набор ключей, ну и кое-какие электронные приборы при необходимости. Міндетті түрде выездға шыққанда өзіммен бірге алып жүретін құрал сайман. Енді ол өзіміздің переностой компьютер, ноутбук. Одан бөлек те өзім жаңа айтып өткендей инженер энергетик мамандығын бітіргендіктен ең жақсы қолымда бірге ұстап жүретін ол индикатор напряжения дейміз. Сол. В машине, ну, в общем-то, в машине мы слушаем всегда музыку, потом новости обязательно. Потом мы, когда едем в машине, мы обсуждаем предстоящую нашу работу. Точнее, мы же выезжаем на выезд, какая-то поломка или что-то случилось. Мы заранее в коллективе обсуждаем, каждый ребята предлагает свои версии поломки нашей. И, как говорится, в споре рождается истина. Мы приезжаем на базовую станцию, тот, кто прав, ну, красавчик он, молодец. И еще мы обязательно слушаем прогноз погоды. Потому что от погоды зависит, скажем, сможем ли мы подняться на тот или иной объект, попасть точнее, чтобы восстановить работоспособность базовых станций. Біздің жұмыстың өзі қауіптілік жағынан қарасақ, әртүрлі факторлар әсер етеді. Негізгі жұмыс биіктікте жасалғандықтан біздің инженерлердің күнделікті денсаулығының қалыпты жағдайда болуы қадағаланады. Демек, адам биіктікте жұмыс жасаған кезде басқа факторлар әсер етпеу керек. Қауіптілік жағынан сол биіктік қауіптілігі бар. Электр қондырғыларда жұмыс істеген соң электр қондырғылардан тоқ ұру мүмкіндігі бар. Осылардан тексеріледі. Ну, изначально приходит запрос в НОК, в службу, скажем так, дежурных. Потом эти дежурные операторы передают в нашу службу информацию, где какая поломка, где какие жалобы, где белые пятна остаются. После этого мы приступаем и начинаем делать работу. Белые пятна — это те места, где плохо работает сотовая связь. Осы жұмыстағы ең есте қалған күн, осы менің байланыс саласына келуімнен кейінгі жылдары мына Қазақстанда өзіміздің жеке 6 байланыс операторын іске қосқан кезде ең бірінші базалық станцияны іске қосқан сәтім болды. Осы Алматы қаласында. Бұл марапат тікелей мен үшін болсын, және де компания үшін болсын, бұл ұжымдық жұмыстың күнделікті бір қалыпты деңгейде қызмет көрсету сапасының жоғарылығы және абоненттердің кері байланысы деп түсінемін. Үлкен нәтиже біз үшін. Это награда. Цена тем, что наша компания не зря работает, старается для нашего государства и для потребителей, скажем так. Конечно, для нас важнее всего это реальные отзывы клиентов, потому что для них мы все это делаем, а цифры, рейтинги — это тоже хорошо. Но основа всего — это наши абоненты и наши люди, для которых мы делаем связь. Ауыр екен кәдімгі. Гранит па не böyle? Я бы эксплуатации хотел передать большой привет. Хотел бы отдельно передать отделу эксплуатации нашим ребятам, которые непосредственно и днем, и ночью, и в дождь, и в грязь держат связь. Все.